Қадырлы телекөрермен, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Асман Аманжол, ТМД елдері арасындағы үздік студент, елбасы медалі жобасының амбассадоры. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет сіздерге. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, тамаша. Жалпы әңгімемізді өзіңізден бастасақ, жалпы елбасы медалі жобасының амбассадоры деген кім, ол немен айналысады және оған кімдер кіреді? Елбасы медалінің амбассадоры деген мемлекеттік жалпы жоба, елбасы медалі деген былтыр шілде айында басталған болатын, 2020 жылдың шілде айында, қазіргі таңда бір жыл болды жобаға. Бұл жобаға қатысушы бола отырып, амбассадор болуға статус беріледі. Қазіргі таңда ол статусты алғандар, қатысушыдан амбассадор статусын алғандар, бұл 10 адам бар, республика көлемінде 10 үздік қатысушы. Жалпы бұл 10 қатысушы республикалық амбассадорлар есептеледі, елбасы медалінен. Олар Астана қаласында осы жақында Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына және де Елорда күнінің қарсаңында Дариға Нұрсұлтанқызымен кездескен болады. Дариға Нұрсұлтанқызымен кездескен болады. Амбассадор болу үшін қатысушы жалпы қоғамдық жұмыстарда белсенді болу керек, және де елбасы медалі жобасы аясында өзін дамыта отырып, жоба қатысушыларына дамытуға көмектесу керек. Солай ғана елбасы медалінің амбассадоры болуға болады. Қысқаша осылай. Жалпы сен студентсің, иә? Иә. Қай салада білім алып жатсың? Медицина саласында қазіргі таңда білім алып жатырмын. Болашақта кім болғың келеді? Болашақта бұл саланы дамыта отырып, хирургия саласында қазіргі таңда Қазақстанның хирургиясын дамытуға және де медицинасын дамытуға өз үлесімді қосқым келеді. Қазіргі таңда студентсің, иә? Яғни оқу үлгеріміне қоғамдық жұмыстар әсер етпей ме? Қоғамдық жұмыстарда студент не үшін болу керек? Қоғамдық жұмыстарда студент бола отырып, студент өзінің студенттік шағын қызықты өткізеді және де қоғамдық жұмыстармен айналысу студентке ешқандай қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Себебі ол өзінің еркінде айналыса ма, айналыспай ма, бос уақытында айналысуға болады және де бұл сабақ үлгеріміне ешқандай кедергі келтірмейді. Жалпы әр нәрсені өз уақытымен істеу керек. Студент кезіндегі оқып жүрген сәттеріндегі қызықты оқиғаларыңды айтып берші. Біздің студенттік шақ карантин кезіне тұспа-тұсып келіп қалды. Енді студенттік кездің екінші семестрден бастап көрдік. Бұл кезде аса бір қызықты оқиға болды деп айта алмаймын, бірақ қазіргі студент кезінде мен студенттерді, жалпы өзім бизнес тренер, коуч, ментор болғандықтан студенттерді дамытуға мемлекеттен шақырту алдым. Жалпы студенттерді оқытуға, тренинг өткізуге, мастер-класс өткізуге. Сол тарапта студенттерді, жалпы Ақтөбе облысының студенттерін басын қосып тренинг өткізген болатын мемлекеттік тапсырыс бойынша. Сол сәт ерекше есінде қалды, иә? Иә, жалпы сол сәтте қызықты және де жалпы студенттермен араласып, олармен өткізген уақытым қызықты және де әсерлі болды деп есептеймін. Тренингтарға тоқталайықшы, өзің ұйымдастырасың ба? Иә, өзім тренер және де бизнес тренер. Өзім тренер болғандықтан, өзім коуч болғандықтан, жалпы коуч бизнес тренер болғандықтан өзім өткізем, өзім үйретем, өзімнің базам бар, материалдарым бар. Солармен студенттерді, жалпы мектеп оқушыларын, жастарды оқытып жүрмін. Қай бағытта үйретесің, білім бересің? Жалпы ораторство, тайм менеджмент, командалық жұмыс, көшбасшылық, жалпы қазіргі таңда ең әлем бойынша өзекті мәселелер, жалпы жастар арасындағы қызықты тақырыптармен өткізетін боламын. Тек қана жоғарғы оқу орнының студенттері қатыса ма оған? Жалпы ондай шектеу жоқ, жоғарғы оқу орын немесе колледж немесе мектеп оқушысы деген. Жалпы өзімнің жеке курстарында болады, немесе мемлекеттік тапсырыстар бойынша негізінде өткіземіз. Бұл тарапта жалпы шектеу жоқ, мектеп оқушысына да жалпы барлығына база бар өткізе беретін. Жалпы ораторлықты үйренуге деген қызығушылық студенттер арасында көп пе? Студенттер арасында ораторлық курс бойынша сұраныс өте жоғары. Себебі қазіргі таңда оратор болу, бұл сөз таптауының жақсы болуы, қоғам назарын аударту және де сабақ кезінде де жақсы сөйлеп тұрсан, бұл аудиторияны қарата білу, жалпы қазіргі таңда студенттер арасында болсын, мектеп оқушылары арасында болсын, ораторлық өнерді, шешендік өнерді
білуге және үйренуге талпыныс өте жоғары деп, айта аламын. Ендеше сенен пайдалы ақпарат болсын, я. Үлкен аудиторияны өзіне қарату үшін пайдалы кеңестеріңмен бөліссең. Үлкен аудиторияны қарату енді оған біріншіден ерекшелену керек. Ерекше киіммен шығуға болады, немесе жалпы барлығы костюм киіп отырса, сен спортивкамен шық, немесе ол қоғамның уже психология тұрда қоғамның назарына аударады. Немесе ерекшелену бұл жалпы билеп шығуға болады, жалпы әр адамның аудиторияға байланысты өз ерекшелігіңді көрсетуге болады. Жалпы аудитория қандай, соған қарай жұмыс жасайсың. Түсінікті. Бірінші аудитория кім екенін анықтап алу керек болады бұл жерде. Түсінікті. Ендеше алдағы жоспарларыңмен бөліссең. Алдағы жоспарларым бұл қазіргі таңда медицина саласын дамыту және де ғылыми жұмыстармен айналысу, жалпы осы мақсат болып отыр. Себебі біздің қазіргі таңда мені қызықтырып тұрған тақырыптар да бар медицина саласында. Соларды зерттеп ары қарай дамытуды жоспарлап отырмын. Және де екіншісі бұл өзінің курстарында қазіргі таңда ауқымды етіп жастар арасында жалпы курс өткізуді, апталық немесе айлық курс өткізуді жоспарлап отырмын. Қайта бастағым келіп отыр осы. Жалпы кәсіби пікірсайшысының бойында қандай қасиеттер болу қажет? Кәсіби пікірсайшы деген бұл пікірсайысты жақсы меңгерген, республикалық халықаралық жеңімпаз. Бұл пікірсайыстың ең жалпы шегіне жеткен адам деп есептеймін. Жалпы пікірсайысты кәсіби пікірсайшы болу үшін біріншіден пікірсайыстың өзін пікірсайшы болу үшін не керек деген түсіндіру дейін. Пікірсайысшы болу үшін біріншіден пікірсайыс бұл адамдардың ортасы, бұл ортада барлығы қамтылған, кешендік өнерде, достықта, командалық жұмыста барлығы қамтылған. Бұған пікірсайысшы болу үшін ең біріншіден жалпы ақпараттық жүйе мықты болу керек. Кез келген ақпаратты талдай білуге және де оны жалпы біздің әлемде болып жатқан ақпараттарды біліп отыруға тырысу керек. Ең бірінші осы. Жалпы ақпаратты біліп отырған адам бұл пікірсайысты да жақсы ойнайды деп айтамын. Себебі пікірсайыс бұл ақпараттың негізі және де ол ақпаратты талдай білу. Бұл тарапта әлемдік мәселелерді шешу үшін әлемдік тәжірибеге жүгіну керек. Сол үшін ақпараттық жүйені мықты қылу керек. Ең бірінші осы. Кәсіби пікірсайыстың бойында болу керек. Жалпы өзіңе қандай саясаткерлер, қоғамдық қайраткерлер ұнайды? Сөйлеу мәнері ұнайтын тұлға бар ма? Бұл тарапта алаш зиялысы Әлихан Бөкейханды айта аламын. Оның қазақ еліне сіңген еңбегі және де оның жазбалары барлығы ерекше айтылған қазақ халқына, жалпы қазақ елінің жастарына да көптеген пайдалы кеңестер мен өзінің ақпараттарын қалдырып кеткен алаш жетекшісі бұл Әлихан Бөкейхановты айта аламын біріншіден. Екіншіден қазіргі таңда ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлын айта аламын. Нұрсұлтан Әбішұлы бұл өзінің кемеңгер саясатымен сарабдал саясатымен жастарға көптеген қолдау көрсетіп дамуға және де елбасымыз бұл жастардың болашағы үшін көптеген жұмыстар атқаруда және де өзінің тарапынан қолдаулар көрсетуде. Бұл тарапта мен елбасымды айта аламын. Түсінікті, өте керемет. Енді елбасы медалі жобасына тоқталайықшы, оған кімдер қатыса алады? Елбасы медалі жобасына 14 пен 29 жас аралығындағы кез келген жас қатыса алады. Тең дәрежеде берілген мүмкіндік. Әр ауылдың, әр қаланың, әр облыстың жалпы қазақстандықтар қатыса алады бұл жобаға. Ең бірінші Қазақстан азаматы болу керек, және де 14 пен 29 жас аралығындағы жас болу керек. Өтінім беру үшін медаль елбасы кезетке кіріп, браузерден анкета толтырады, өтінім қалдырады, содан кейін оған менторлар немесе жоба үйлестірушілері хабарласып, жобаға тіркейтін болады. Ары қарай солай жобаны жалғастыратын болады.
Түсінікті. Біздің Атырау таңы бағдарламасының көрермендеріне таңғы тілегіңді жолдауыңа болады. Құрметті Атырау халқы, сіздерге жайдарлы көңіл-күй, жақсы күн тілеймін, сіздерге сәттігім болсын. Асман, уақыт бөліп келгенің үшін алғыс білдіреміз. Қадірлі телекөрермен, бағдарламамыз әрі қарай жалғасады, бізбен бірге болыңыздар.